Так, окушулар. Лабораторияны жумушка ушуну. Мен жүргөн силтемеге өтөсүздөр. Силтемеге өткөндөн кийин эң биринчи сиздер эңгизүүгө киресиздер. Эңгизүүгө киргенден кийин сиздерде примерно осындай болуп туруу мүмкүн, я? Сол кезде сәуле дегенге басып коесуңар алдын ала. Және бірінші орта бізде ауа. Мына аппақ орта бізде ауа. Яғни лазер тұрғанда бізде ауа. Оны басқа ортамен ауыстыруға болады, бірақ біз ауа қып қоямыз. Енді екінші орта міне көгілдір отырған, ол бізде су. Соны белгісіз А ортасы қып аламыз. Белгісіз орта, какой-то фиолетовый. Енді біз транспортерді қақ ортаға орналастырамыз. Яғни сәуленің түсу нүктесіне мына нүктеге біз транспортерді орналастырамыз. Көріп тұрғандарыңыздай транспортер орналасты. Енді жарықтың сәулесін 90 градустан кіші қылып өзіміз түсіреміз. Мысалы, менің жағдайымда мен 60 градуспен түсіремін. 30 градуспен де түсіру бар. 70-80 әр түрлі градуспен түсіру бар. Мен жақсы 60 градуспен түсірем. Міне, менің түсу бұрышым мана ара ашты. 0-ден 60-ға дейінгі ара ашты. 60 градус. Сонда менде синус альфа 60. Одан кейін сыну заңы бойынша материалдың ішіне өткен жарық манағы жарықтан бөлек жолмен жүреді. Көріп тұрсыздар ғой. Негізі жарық былай келе жатыр. Былай келе жатыр еді. Енді ол былай түсіп кетеді. Сонда бұл жарықтың сыну заңына сәйкес мына ортаның мына ортада жарық басқа бір жылдамдықпен жүреді деген білдіреді. Мына белгісіз А ортада. Енді осы неше градусқа есептейік? Так, мынау 0, мынау 10, мынау 20. 20 градус. Сонда менде синус альфа 60 градус, синус гамма 20 градус. Сонда мен сіздерге таблица синус деген документті жібердім. Сол документтен мен синус 60 градус пен синус 20 градустың қатынасын табу керек. Синус 60 градус 0,866. Так. 0,866 бөлінеді не нәрсеге? Синус 20 градусқа. Синус 20 градустың мәні 342. 0,342 бөлеміз 0,342 тең 2,5. 2,5 деген мәнді аламыз. Примерно осындай. Сіздерді дәл осылай тапқан кезде 2,5 шығу керек. Сіздердің мақсаттарыңыз дәл менікіндей 60 градус алу емес, әр түрлі градус алуға болады. Өйткені сіз тіпті 10 градусты да ала аласыз, 20 градусты да ала аласыз. Өйткені синуста барлық градустың мәндері бар. Синус 1-ден бастап біз 90-ға дейінгі мәндерді аламыз. Жақсы, іске сәт оқушылар.